Бүгіндер өңір аумағында 2000-нан астам су қоймасы бар. Соның 400-ге жуығы балық шаруашылығын жүргізуге қолайлы. Қазір мұз қалың болғандықтан тіршілік иелерінің аман қалуы екі талай. Осындай жағдайларды болдырмау мақсатында өңірдегі өзен көлдерді аэрация жұмыстары қолға алынуда. Бұл Мамлютка қаласының манандағы глубокая көлі 80 гектар аумаққа жайылған су қоймасының терендігі 3 метрге дейін жетеді. Аталған көлді мекендейтін мүнке балықтарына қыс уақытында ауа жетпей тіршілік иелерінің тұншығып қалатын кездері болады. Әсіресе биыл су бетіне қатқан мұздың қалыңдығы 80 сантиметрге жетіпті. Балықтың жаппай қырылуын болдырмаудың жолы бар. Ол үшін облыстық табиғат ресурстары және табиғатты пайдалануды реттеу басқармасының мамандары мұз бетінде ұңғымалар жасап аэрация жүргізеді. Негізі мамандар аталған мұзойғыштың арқасында ойық жасайды. Содан соң арнайы қондырғыны орналастырып, балықтарды оттегімен қанықтырады. Глубокая көлінде қазір 4 ұңғыма жасалған шаруан атқаруға 12 жұмысшы мен 10 шақты техника жұмылдырылыпты. 7 числа начали. Бұл жұмыстарды ақпанның 7-сі күні бастап кетті. Көлдегі шұңғырларды бір жерде ғана тесіп қоймаймыз. Уақыт өте келе ұңғымаларды су қоймасының басқа бөліктерінде де жасаймыз. Жұмыстың еш қиындығы жоқ. Бастысы балықтардың тұншығып қалуына жол бермеу қажет. Жалпы облысымызда 2000-нан астам су қоймасы болса, оның 259-ы жергілікті тұрғындарға ұзақ мерзімге жалға берілген. Айта кетсе, қаңтар айының басынан өңіріміздегі 70-тен астам көлде аэрациялау шаралары жүргізіліп жатыр. Негізі бұл жұмыстар наурыз айының соңына дейін жалғасады. Биыл мұз өткен жылдармен салыстырғанда бір айға кеш қатты. Сондықтан қазіргі уақытта өзен көлдердегі жағдай бір қалыпты. Апта сайын арнайы сараптамалар жасап, судағы оттегінің мөлшерін өлшеп тұрамыз. Жалпы мұзды бұрғылаған кезде жағымсыз иіс шықса, бұл балықтар үшін қауіп төнгенін білдіреді. Айта кетсек, биыл өңіріміздегі балық шаруашылығына қолайлы үш су қоймасында оттегі жіберу шараларын жүргізуге болмайды екен. Өйткені бұл көлдер тым тайыз болып келеді. Сол себептен мұндағы тіршілік иелері қатып қалмау үшін мелиорация жұмыстары қолға алынған. Тоқжан Ақмағамбетова, Әділ Нұржанов, муниципалдық телеарна.